Үндістанда қайғылы оқиға. Талчер қаласынан Каттак қаласына бет алған автобус көпірден сайға құлап, 12 адам қаза тапты. 49 жолаушы жараланып, ауруханаға түскен. Куәгерлердің сөзінше, қозғалыс кезінде автобустың алдына жабайы өгіз жүгіріп шыққан. Ал көлік жүргізушісі бизонды қағып өтпес үшін рөлді бұра бергенде, тізгінді басқара алмай, автобус 9 метр биіктіктен сайға құлап кетті. Оқиға орнына жеткен құтқарушылар зардап шеккендерді дереу ауруханаға жеткізді.